Мен тіпті сабақтан екі алып көрген жоқпын ғой, мама. Елдің балалары құсап қаңғып ойнаған да жоқпын, қасыңызда жүріп, білмеймін, пол жудым, шемішке саттым, елдің бақшасының арам шөптеріне дейін жұлдым. Сіз айтып отырған жұрттың балалары жазғы лагерьге кетіп бара жатқанда, мама, мен де барғым келеді деп бір рет болсын жыладың ба, мама? Шын көңіліммен түсіндім ғой сізді. Бұл міндет түсіну емес, бұл сізге деген менің махаббатым, мама. Енді отырсыз бір ауыз жыл сөзге зар қылып адам. Ақыл сұрар әкемде, ағам да жоқ. Мама, маған қараңшы, мен 40-қа келіп қалдым, мама. Отырған отырсын мынау. Бала күндегідей жалғызсырап. Біреуден барып көмек сұрай алмаймын. Біреуге сене алмаймын, өйткені өзімнің туған шешеме өгеймін мен. Болды, жетеді. Маған тіпті өкпең қара қазанда екен ғой. Онда бар, жақсы шеше тауып ал. Үнемі осылай айтасыз сіз маған, мама. Кеш оған. Шешені мен таңдамаймын.